Өмір сүру үшін өзгере білу керек дейміз. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында квазимемлекеттік секторды реформалау үшін жалғастыру қажеттігін айтты. Яғни, әкімшілік басқару жұмысымен айналысатын қызметкерлердің санын, пайдасыз шығындарды және бас артық еншілес компанияларды қысқарту жұмыстары жалғасын табуы тиіс. Бұл ретте Бәйтерек пен Қазагро холдингтеріне арнайы тоқталып, оларды біріктіру мәселесін көтерді. Уақыт соны талап етіп отыр екен. Ал енді мұның қандай тиімділігі барын Сәкен Сейтханұлы анықтауға тырысты. Қазіргі күні мемлекет қаражатының көмегімен жұмыс істеп тұрған ірі холдингтер баршылық. Олардың қызметіне қатысты пікір білдіріп жүргендер де аз емес. Мәселен, мәжіліс депутаты Омархан Өксікбаевтың айтуынша, ірі компаниялары қазір тек бюджет қаржысына қарап отыр. Ал инвестиция тарту ісі кенже қалып тұр. Қордың ақшасы менен осы холдингтер дамыттық. Бүгін таңда олардың активтерінің 100% да мемлекеттің қаржысы. Солай бола отыра, бұлардың жұмыстарындағы ашықтық пенен жариялықты біз көрмей отырмыз. Квазимемлекеттік сектордың жұмысын жаңа деңгейге көтеру үшін нақты қадамдар керек. Оны мемлекет басшысы халыққа арнаған жолдауында жариялады. Дәлірек айтсақ, алдағы уақытта тұтас квазимемлекеттік сектор реформаланады. Қазақстандағы статистикаға қарайтын болсақ, өткен жылғы мәлімет бойынша, ірі компаниялар бойынша 50%-ға жуық мемлекеттің меншігінде, және де орта кәсіпорындар бойынша 56% мемлекеттің меншігінде. Демек, 50%-дан асып жығылып жатыр мемлекеттің үлесі. Бұл ресми статистикада. Ал енді сарапшылардың айтуы бойынша, бізде мемлекеттің үлесі 70-80%-ға дейін барады. Сонда қалған 20%-дық жеке меншік сектормен біз бәсеке қабілетті экономиканы құра алмайтынымыз түсінікті. Егер де осы стандарды Европаға, дамыған мемлекеттерге салатын болсақ, ол жақта жеке мемлекеттің үлесі 20-30%-дан аспайды. Оның сыртында президент квазимемлекеттік сектор қызметкерлерін қысқарту мерзімін жеделдетуді тапсырған еді. Биыл олардың саны 10%-ке, ал келесі жылы 15%-ке қысқаруы мүмкін. Осылайша 2021 жылы шенеуніктердің саны 25%-ке азаяды. Осы процесте бірден айту керек, мемлекетіміз дұрыс қадам жасап отыр. Квазимемлекеттік сектордағы азаматтардың саны көп болатыны бір. Екінші жағынан олардың өте жоғары дәрежедегі жалақылары да бар. Бұл мемлекет үшін өте үлкен шығын. Өз-өзін қамтамасыз етіп отырса бір бөлек, олардың шетелдік қарыздары бар. Және де сонымен қатар мемлекеттік бюджеттен де қаражат дотациялануда, сондықтан бұл ары қарай жалғаса бермейтіні түсінікті. Пандемия салдарынан ел экономикасының дамуы баяулап қалды деген пікір айтты сарапшылар. Осындай сәтте жаңа әдіс тәсілдерді іске асырып, қиындыққа төтеп берудің жолдарын тауып, пайдасыз шығындарды қысқарту қажет. Онымен бірге мемлекет басшысы басы артық еншілес компанияларды қысқарту керектігін де айтты. Неге бізде экономикалық өсу жоқ соңғы 10 жылда? Соның бас себебі осында жатыр. Демек, осыны ескере отырып, мемлекет басшысы квазимемлекет қысқарту туралы айтты. Қаншалықты қысқарады? Әрине, бұл аз. Біз жеткіліксіз. Бұдан ары жалғастыру керек. Өйткені қазіргі көлем қысқартқанның өзінде де экономикалық өсу қарқын тежейтін болады. Жалғасын табатын жұмыс көп. Мәселен, президент Қасым-Жомарт Тоқаев жыл соңына дейін квазимемлекеттік сектордың барлық сатып алу жұмыстарын реттейтін бір тұтас заң қабылдауды тапсырды. Үлкен қалаларда қазір белгілерде ашықтық көріне бастады. Мемлекеттік қаражаттың қайда игеріліп жатқаны, қалай жұмсалып жатқандығы 60%-ға деп айтсақ болады, қазір ашық көрсетіле бастады. Ал бірақ аймақтарда, өңірлерде әлде де болса осы жасырын схема сақталып келе жатыр деп айтуға толық негіз бар. Елдегі екі ірі холдинг Қазагро мен Бәйтеректің жұмысына мемлекет басшысы жеке тоқталды. Нақтырақ айтсақ, алдағы уақытта екі ұйым бірігіп, қаржылық мүмкіндіктері жоғары даму институты құрылмақшы. Екі холдингтің қосқан кезде 7 триллионға жуық активі болады. Бұл бюджеттің қаржысының жартысына жуық. Ауыл осындай орасан зор қаржыны біз экономикаға тікелей нақты жұмыс істететін болсақ, онда ертең бұл біздің экономикамыздың әр саласына өзіндік бір жақсы үрдіс берген болады. Өзгеріске екі компания да дайын екендіктерін жеткізді. Мәселен,
Қазагро холдингі осы уақытқа дейін 7 еншілес компанияның 3-еуін қысқартып, қызметкерлер санын 708-ге азайтқан. Әрине, бұл үлкен экономикаға өзінің үлесін қосып, жаңа бизнеске де өзінің жаңа серпін береді деп сенімдеміз. Себебі, екі холдингті екеуі де дамыту институты, мемлекеттік дамыту институты болып саналады. Оның біріккені бүгінгі күні мысалы бизнес үшін біріншіден терезе ретінде қызмет көрсету. Барлық мысалы қаржылай емес мемлекеттік қолдауды біріккен холдингтен алатын болады. 7 жылдың ішінде бана айтып кеткендей көптеген мекемелерге көмек көрсетіліп, қазіргі күнде 150 мыңнан жоғары жұмыс орны ашылған және 2,8 триллион теңгеге банағы салық төленген осы мекемелермен. Ал Қазагро 8 айда 270 миллиард теңге көлемінде кәсіпкерлерді қаржыландырған. Соның негізінде 6000 жұмыс орны ашылыпты. Десек те, елімізде ондаған ұлттық компания мен 10 мыңдаған мемлекеттік кәсіпорын бар. Бұл ретте ірі квазимемлекеттік мекемелердің мақсаты пайда табу десек, осы міндет нәтижелі болуы үшін енді жүйелі жұмыс басталады. Сәкен Сейітханұлы, 7 күн.